Мақта аймақ, мақта мемлекет. Қырғызстанда экономикалық дамудың жаңа тұжырымдамасы бекітілді. Бағдарлама Евразиялық экономикалық одақтың мүмкіндіктеріне негізделген. Бұдан былай әр облыс өздігінен Евразиялық экономикалық одаққа мүше елдермен экспорттық байланысты бекемдеуге ұмтылады. Толығырақ тілші материалында. Жаңа тұжырымдаманың жағымды тұстары жетерлік. Құжатта республиканың 7 бірдей облысының мүддесімен мүмкіндіктері ескерілген. Үкіметтегілер мұндай бастама аймақтардағы ахуалды оңынан шешіп, кәсіпорындар мен экономикалық әлеуетті арттыруға пәрмен береді дейді. Соңғы пункте Еуразиялық экономикалық одақтың басты талаптары көрсетілген. Әр аймақтың өзіне тиесілі өсімі ескерілді. Ол қандай бағыттар? Негізінен еңбек ресурстары шикізат қорларына басымдық берілген. Сәйкесінше тиісті шаһарлар мен белгілі инфрақұрылымдардың әлеуеті артып, олар дами түседі. Тұжырымдаманы іске асыру үшін 20 қаланың пилоттық жобасы іріктелді. Сарапшылар алдағы уақытта бұл шаһарлардың келешегінің кемел екендігіне сенімді. Әрине, бұл елді мекендер тізімге жайдан жай енбеген. Олардың әрқайсында ел экономикасының еңсесін тіктеуге толықтай инфрақұрылым бар. Жеті облыстың қайғайсысы болмасын, Еуразиялық экономикалық одақ нарығына жергілікті ауыл шаруашылық өнімдерін экспорттауға бағытталған. В рамках концепции жұрымдама аясында бірқатар ұсыныстар қаралған. Онда 40-қа жуық мал сою цехын, сауда логистикалық орталықтарының құрылысы жоспарланған. Олардың екеуі халықаралық форматта болады. Осы кәсіпорындар өңірлердегі экономиканың күре тамырына қан жүгіртеді деп сенеміз. Экономика министрлігі аймақтардың әлеуетін зерттеп, олардың мүмкіндіктерін бағамдап қойған. Бұл ретте аграрлық сала мен туристік кластер ескерілді. Жоспар жүйелі жүзеге асыру үшін облыс басшылары жергілікті ауыл шаруашылығының мүмкіндіктерін зерделеуі тиіс. Онда тауарларды Еуразиялық экономикалық одақ нарығына барынша шығару көзделген. Жұлдыз Атагелдиева, Бақыт Чермашев, хабар 24.